Еліміздің шығысына да шектеу шаралар енгізіліп жатыр. Бүгін түнгі сағат 00:00-ден бастап Өскемен мен Семей қалаларына қосымша шектеулер қойылады. Екі қаланың да кіреберісіндегі 15 бақылау бекеті кіріп шыққандарды қатаң бақыламақ. Өскемен мен Семей қалаларына қосымша шектеу енгізілетіндігі туралы кеше хабарланды. 6 сәуірден бастап қала халқының көшеде жүруіне толықтай тыйым салынады. Енді тұрғындар үйден тек арнайы рұқсат қағазымен ғана шыға алады. Ол құжат Семей халқына таратылып бере бастады. Жекеменшік секторда арнайы автобустармен жүріп таратқан әкімшілік қызметкерлерінің жұмысына көпшілік әлден наразы болып жатыр. Отвратительно организованная выдача. Мұны рұқсатнаманың таратылуы дұрыс ұйымдастырылмаған. Өтіп бара жатып, автобуспен маңайына жиналған адамдарды байқап қалдым да, үйге барып жеке куәлігімді алып келдім. Сөйтсем біздің көшеге тарататындар емес екен. Қашан келетінін ешкім білмейді. Алдымен ойлану керек қой. Нам по телевизору говорят, что теледидардан 2-3 адамнан көп кісі жиналуға болмайды деп айтып жатыр. Ал мұнда ше, бұл шатасқандық, нағыз бейберекетсіздік. Егер біреу ауырса, бұған кім жауап береді? Ол жалғыз ауырмайды. Ондаған адам бірден ауырады. Сосын қалаға тарайды. Таратылып жатқан рұқсат қағазы екі түрлі. Жасыл түсті құжат жұп күндері жүруге арналған. Ақ түсін алғандар тақсанға сәйкес келетін күндері үйден шығуларына болады. Оның өзінде де дәріхана мен банкке, медицина мекемелеріне және азық түлік алу үшін ғана. Әр отбасына бір рұқсат қағаз беріледі. Ал Өскеменде мұндай 140 мың карта дайындалған. Олар ертең, яғни 2 сәуір күні таңғы сағат 8-ден бастап таратылады. 161 КСК. Қалада 161 пәтер иелері кооперативі бар, 217 кондоминиум бар. Ертеңнен бастап солар таратады. Бізде 1723 көп қабатты үй бар, 26 000 жер үй бар. Бәрін қамтимыз. Сондай-ақ 6 сәуірден бастап жеке көлік қозғалысы шектеледі. Қоғамдық көліктің саны 30% азаяды. Лимарыс Алиев, Жанболат Саниязин, Форум бюро 31-ші арна.